Солтүстік Қазақстан облысында жылқылар белгісіз індетке шалдықты. Тұрғындардың айтуынша қамбарата төлдерінің қызуы көтеріліп, жөтеле бастаған. Тіпті кейбірінің маңқасы ағып, әлсіреп қалған. Мал дәрігерлері ауруды дөп басып анықтай алмай отыр. Малдан сараптама алынып, Елордадағы зертханаға жіберілді. Тақырыпты тілшіміз Самат Қайырденұлы сабақтасын. Самархан Садуақасовтың ауыл жылқысын бағып жүргеніне 7 жылдан астам уақыт болған. Азамат қамбар ата төлдерінің белгісіз індетке шалдыққанына бір аптадай болғанын айтады. Уақыт өткен сайын ауру малдың саны артып барады. Жөтелден басқа маңқасағады. Сол сосын слабость болады. Жылқы бір түрлі былай. Ширақ қимылдамайды. Қимылы аз, былай кішкене баяулап, бәсеңдеп қалады. Бұрын ауру болатын сақау деген жылқының ауру, ол бүкіл жерде болатын ауру. Бірақ биыл бізде сақау әлі белгілер көрінген жоқ. Жылқышылардан хабарласып, оларда да осындай жөтел. Әзір мұндай ауру Есіл ауданында тіркелді. Ветеринарлар бірден жылқылардан сынама алып, Елордадағы зертханаға жіберді. Оның қорытындысы бірнеше күннен кейін дайын болады. Бұндай белгі бойынша бірнеше аурудың түрлері болуы мүмкін. Ол біріншіден жұқпалы емес аурулар, ол өкпенің бронхиті, созылмалы түрде өтетін. Сонымен қатар гельминттер қоздыратын аурулар, одан кейін жұқпалы аурулар. Жұқпалы аурулық қарсы біз кеше сол материал алып, лаборатория жібердік диагноз қою үшін. Егер де қандай да бір жұқпалы ауру болатын болса, онда диагноз нақтыланған кейін әрі қарай шаралар жүргіземіз. Ал қазіргі кезде біз симптоматикалық түрде ем жүргізіп отырмыз. Бастысы әзір мал шығыны жоқ. Қазір облыс бойынша нақты қанша жылқының осында індетке шалдыққаны да белгісіз. Ал сараптама қорытындысы жұқпалы ауру екендігін растаса, онда аудан мен ауылдарда шектеу шаралары енгізілуі мүмкін. Айта кету қажет, өңірде малдардың басқа түрі мұндай аурудан құлан таза. Солтүстік Қазақстан облысынан Самат Қайырденұлы, Төлеген Иманов, қорытынды жаңалықтар.